Бауыр ағзадағы ең бір маңызды мүше болып саналады. Өйткені ол күн сайын мына ми, жүрек және бұлшық еттерге керекті заттарды синтездеп, ағзаны токсиндер мен паразиттен тазартады. Сонымен қатар, егерде өттің ағуы бұзылса, онда бүкіл ағза зардап шегеді. Көп жағдайда мәселе өт қабында емес, ол өт жолдарында болады. Оның себебі өт жолында паразиттер, яғни ләмбля, аписторх, бауыр сорғыштары және тағы да басқа паразиттердің қалдықтары өт жолдарын бітейді дағы бауырға салмақ салады. Және де іштей уландырады. Міне оның қандай белгілері болады. Сол кезде адам үнемі шаршайды, тамақтан кейін ауырсынады, табаққа деген тәбеті азаяды. Сонымен қатар іш кебеді, терінің өзгеруі мүмкін, әлсіздік пайда болады, иммунитеті түседі, мезгілсіз ұйықтау басталады. Міне өттің дұрыс жүрмеуі жай ғана өттің мәселесі емес, ол мына ішкі ағзаның, яғни ас қорыту жүйесінің де мәселесі болып табылады. Сол ас қорыту жүйесінің барлығының қызметін білдіреді. Міне сондықтан тек өт айдай беру ол жеткіліксіз. Ең маңыздысы бұзылудың себебін анықтап, оны дұрыс және нақты әрекет жасау керек. Менің тәжірибемде белгілі гепатолог, онколог, трансплантолог және де жоғарғы санатты дәрігер Жұмабек Рамазанович Нашановтың ұсынып отырған протокол бір жүйесін қолдана отырып, мен үлкен нәтижелер алып отырмын. Ол бірден өт жолдарын токсиндерден тазартады, сонымен қатар паразиттерді жояды, бауыр менен ас қорыту жүйелерін қалпына келтіреді. Егерде толық ақпарат білгіңіз келсе, бір санын жаза кетіңіз, және де менің парақшама жазылып, мынандай үлгіл қойыңыз, мен сізге көмектесуге дайынмын.